katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Biz жаңа блогты бастаймыз. Наргиздің сіңлілі бар. Мы сели в газель. Онда план жазылып тұр ғой. Бір күнде Молодец, молодец. мен оны келесі күні ойлаймын деп отырғанмын. Тайм-менеджмент. Осыны жіберейік, что будем делать даже. Пайдалы. Природа. Біз ауылға жеттік. Басынан бастап айтайық. Барына сәлем. Бүгін біз Софиевкаға келдік, Наргиздің үйіне. Енді бүгін Наргиздің сыныбымен выпускной будет, типа. Типа выпускной, короче. Рассвет будем встречать. Да, шашлыки будем жарить, суши, пиццу будем кушать, много играть, крокодил, уна, мафия, соқыртеке и так далее. Біз жаңа Наргиздің үйінде бір сағаттай болдық, енді бір үйге бара жатырмыз. Мэтт-гала сияқты ма? Или как там? Картошку. 100 лет не играла. Не будете жарить. Сумка кем она? Первый раз делаем. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Дарю тебе балладу, чтоб стали водопадом все эти Қымызға соншама қуатыр ғой. Громче. Я по уши в себя влюблен. Біз енді екі Наргиз, екі Жансай болдық. Take me. Мынандай керемет күндердің өзі қандай ғанибет. Мынау менің кілең подружка кемпірлерім міне. Мына самауырынды қараңдар. О, май! Сейчас будем играть в крокодайл. Химияның не білесіңдер десе, не дейсіңдер? H2O. Ну, типа, цвета жоқ. Қандай сөз болды? Прозрачный. вода. Да. Ема, екеуі подряд шығып отыр. Ама, чисто природа. Нет, она вот запах, асфальтный запах. Дождь. Как это чувствуется? Ема, арқама. Ай, не могу. Скандал. Марафон. Удачи. Biz қазір мафия ойнаймыз. 15 адамбыз.
Сухода. әңгіме ана жақта, мына жақта, ана жақта. Бастаймыз. Мафия өзінің таңдауын жасады и доктор Екі мафияның ортасында отырып, өлмей қалғансың ғой, короче. Biz просто sen o'zingdan esa o'tirmadik. Ey, men o'zim çok Уна ойнаймыз қазір. бересіңдер бір адамға и келесі адамнан карта жинап 4 бірдей карта Алда смотри, смотри. Ой, почти бар онда бір-бірден ғой. Шошып кеттім ғой. Теперь все поделились на подгруппы. Кирюха, посмотри на него. Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Понимаешь, а ты мне опять со своими там это иди суетись дальше. Біз енді далаға шықтық қазір сағат 12. пожалуйста. Қазір енді аят аль-курси оқып жатырмыз. Роза, Сол. мөлдір алдың? Аман болайық. Бейби, стош? Ей, а мынау не? Мектебім менің, сен деп ойлар, сен де көктедім. Жоқ, вы ұлдар әйтеуір машинамен келді. Біз мұнда үреймен келе жатсақ. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Все, от жанды. Радан пісіріп мен келді. Қараңдар деп, талай екте басқа шықым қараған. Мынау енді не, братан? Өртем кетті. Нормально. Вкусно будет. Шпашка бар ма? Шпашка, конечно. Білем ғой. Ойнап айтқан. Білем ғой. Ма. Ай. Роза, чего кетпе? Современные проблемы требуют современных решений. Не тет, қалай түсін не тет келеді? Жасат. Менің пледім ғой. Кеткен жерге отырасың, сай? Вот Нәрге сен жақты еді. Жан кетіп ақ келсін. Не успел. Мойнында сенің күмістен алқа екеуміз ғана жалғасты таңға Мамырдың айлы түні кеудемесіңді көкшіптің түтіні болу керек еді менімен бір күні болса сөздерге мені мен сені алдамаймын ғажайып әлемнің өлеңі тоқтамайды қара көздеріме қара үйде болар сенің өмір жолына мынала саған серікпе келесі қадам кезекте еркем менің ерікпе саған талай айталам айтпай қалай жай табам
сол алғашқы жалынды жағайықшы қайтадан. Мені көргенде амандаспа, жүреді жігіттеріңмен басқа. Өшпесінші бірақ натаспа. Суреттерге өл жетпейді ме кейде. Тым қиын сүйім әнді, ол биік күйдің әні. Теңге жетпейді махаббат шынымен сурет әдемі, көбісі білмейді, өзінше бөсілдеп кеудеміз сол жаққа. Армандап жыл мезгілін қалай күтсем, қолда менің көтер қоқысы. Намағым жоқ қала бердім, жүрегім кеудеме сыймайды. Сол менің жүрегімді қинайды. Бірақ өзгеше ерекше бөлекше біздің жай. Сағындым сені аяулым, асылым, ғашығым, айтшы маған ғашығым, қайдан іздеймін сені. Жалындатқан жанарымды, жүрегімді қатқан. Ұнатқан мен бірақ күнде, көңілімді сыр жатқан. Үшін жұмбақсың, жаным білмеген. Ұнайды маған, еркелеткен сөздерің. Ұнайды маған, жанымды тербеп балдаймын. Әнімді саған арнаймын. Жалт еткен жарық жалғанда, сен үшін жаралғандаймын. Бір дәуірді мөлдіреген аспан едік, бәріміз біз өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Сарға толы көзіммен, жұмбақ жансың нәзігімді маралын. Күндіз-түні қоңырауды шаласың, үндемейсің, бос сәуреге саласың. Коллегім күнде ойға кейін, соң қараңғы бүгін. Қояға дейін дайындап қойып едім саған жууға киім. Енді кімді күн жеймін. Төкпе, ойлама өтірікпе, бөкпе, қара бер оу. Онда қара. Не пускайте меня снова с нею танцевать. А где-то до боли пропадем на снег опять. Бұл дискотека из 90. Магнитофонды бәрін ағоста, ойлайсың әнді из 90. Сидим на лавке, сегодня вечером Болады пати. Қызыл жасыл, түрлі лосин. Жігіттерден қызыл қалпауда, үстінде пиджак, цветы малины. Билюді бәрі жасқының дәмі. Очень нелік. Шегірткелер ұшып жүре. Ай, нелік па? Неңді боста, бұл дискотека из 90. Не болып кетті, достар? Кетті. Біз үйде сатқаны. Че там, что садил? А тебе второй ем. Рассвет, рассветек. Матурима? Соқыр теке ойнап жатырмыз. Блин, көрінбейді. Міне. Прикольно. Сзади, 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 сзади. Вайб сумерек.
Fuzzy plain Jane, Lamborghini chain, rest in peace to my Tu m'as eu dans ton lit. Oh, dja dja. О, ча-ча. Я по-моему ча-ча. Фотосессия. Но бізден асқан не екен? Модель екен. Спасибо. Спасибо, дура. Волейбол нет, там станга волейбол. Это влогтың последний видеосы. Біз рассветті күттік все-таки. Үйге қайтып бардық. Уставшие. Милашечка. Потя. Сол. Пока школа, пока друзья, пока одноклассники. Увидимся еще раз. Бәрібір жинап алам бәріңді. Пока. Муа. Жұма күні таңғы асы. А у тебя кошка? Держи, а у тебя кошка? Наргиз мені шығарып салып жатыр. Үйге барамын. Влог істеймін. Лайк басыңдар. Подписывайтесь. Пока. Пока. Нет, дальше они никак не будут. Отырдым. Наргиздер күтіп жатыр. Үйге жеттім. Oh, dja dja. Y'a pas moyen.